Ассаламу алейкум, қадірлі замандастар. Ассаламу алейкум, қадірдамдар. Сіздер менен көрсетуіміз арқалы дидарласып тұрғанымыздан шүт-әжеді қуаныштамыз. Және бір мәрте сіздің пайызлы шаңырағыңызда мейман болып отырғанымыздан шүт-әжеді қуаныштамыз. Тілегіміз атқан таң өзінің қуаншылы мауритлері менен өмір дәптешеңізден орын алсын деген жақсы тілектеріміз менен біз бүгінгі көрсетуімізді бастаймыз. Сондай жақсы тілектер қанатында сіз сағынған, сіз сүйген қосықтардың бірімен басылып алуды мақұл көрдік. Мархамат. Қадырлы достар, міне ажайып қосымызды тамашалап алдық, демек көрсетуімізді дауам еттіреміз. Шаңарағымыздың қорғын жасауы бүгін біздің ісілеген жұмысымызға, харекетімізге байланысылы. Өйткені шын кеуілден ісіленген хар қандай минеттің жемісі татылы болады. Дұрсында да бүгін елімізде қайсы тарауда да өзіңнің жұмысыңды алға қойаман десең, алға рауажландыраман десең, барлық мүмкіндіктер бар. Тек қана солардан үнемлі пайдаланып білсең болды. Дұрсында да, заманласымыз Қалбай Қайтниязовта өзінің қол өнері арқалы мебіл бұйымларын ісілеп, халқымызға қызметке етіп келмекте. Демек, бұл өнерлі инсан хақында таярланған сюжетімізді сіздің назеріңізге ұсынбақшымыз. Мархамат. Пайтақтымыздағы 54-ші санлы құтлы мәкан, мәкан бұқаралар жиыны тұрғыны Қалбай Қайтниязов талапшаң жасыларымыздан. Дәуір менен теңге қадем таслауды ниет еткен Қалбай, бүгін өзінің кіші мебіл цехын ашып, халқымызға қызмет етіп келмекте. Оның жұмыслары мен танысар екенбіз, өзгеше сұлдағы мебілдерді көріп көзіміз қуанды. Жаңаша дизайндегі бұл мебілдер темірам ағаш, яғни мебіл материалларының араласпасынан ісленеді ғой. Лофт үлгідегі мебілдер деп аталады. Бұндай көріністегі үй, асхана, офис мебілдері жүда шырайлы көріністе болып, ол көп жылларға қызмет етеді. Бір жігітке 40 өнер аз дейді, сол бойынша қолдан келгенше әрекет істеп жатырмыз. Бұл өнер болса, еш уақытта қор болмайсаң. Бұл өнер әкемнен маған өткен кішкентай уақытынан бастап ұстаруға қызығып келдік. Енді қазір заман талабы, мына темірменен ағаштың араласпасы, екеуін қосқанда лофт стиль болып шығады. Соны біздерге енді кіріп келіп жатыр. Соны жігіттермен біргелікте ісілеп көріп жатырмыз сол затты. Енді қазіргі уақытта бұл мебельдер әмі де істеп жатырды. Темірден істеп жатыр, оның өздерінің әрқайсысының өзінің жұмыстары бар. Мен әзір сол мебельменен темірдің екеуін қосылындасын істеп халыққа қызмет көрсетіп жатырмыз. Темірден істесем болады, ағашты араластырып істесем басқаша сұлулық пайда болады. Халқымыздың талабына келіп шыққан алда сол заттарға екеуін қосып ұйғыласқан алда халқымызға сапалы етіп қызмет етіп жатырмыз. Құры темірдің өзіне істесең сен болады, бірақ сұлулықты бермейді, араластырып дизайн бермесеңіз. Халықтың талабы сол темір екеуінің араласпасына жақсы әзір талап беріп балалар, құдайға шүкір көп келіп жатыр. Қасында бір-екі жәрдемші балалар бар. Олардың да қызметтері осы мебельдерді істеу жәрдемші қасында. Стеллаж істейміз, асхана бұйымларын істейміз, үй бұйымларын, офис бұйымларын, столшек, халық сұраған затын біз қолдан келгенше шығарып береміз. Интернеттен алып, соған қарап дизайн қолдан келгенше істеп беріп, халықтың көліне шығып жатырмыз. Келешектегі режелер цехті кеңейту, қосымша балалар алып жұмыспен тәмінлеу, халықтың алғысыларын алу, сол үшін әрекет етіп жатырмыз.
Темірші мебель ұстасы Қалбай өнерлі замалласыларымыздан. Бүгін арамызда мебель ұсталары да, темір ұсталары да көп. Лекін мен ұсы екеуін бірлестіріп, бір пүтін жұмыс істеуді ниет еттім. Бұл жұмысларым адамларға ұнады. Бұйыртпашылардың талабы да күшейе басылады. Кейін қасыма көмекші жігітлерді алуды мақсат еттім, дейді Қалбай Қайтниязов. Міне осылайынша өзінің дәслепкі қадемлерімен бұл тарауға кіріп келген Қалбайдың қазіргі уақыттағы жұмыслары жаман емес. Ең мақтанышлысы, ендігі жылға шыққан бұйыртпаларымыз бар, дейді өз өнерінен сүйсінген ғам мақтанған Қалбай. Бұл қазір шеке алдында тұрды. Істеген сварка жерлерімізді тазалап, оның үстіне краска жағамыз. Краска жағып болғаннан кейін, тайын болғаннан кейін мына орталарға полкілер қоямыз. Бұл полкілерімізді үйлерге де пайдаланса да болады, офисқа да, кафелерге де, мысалы үйлерге қойланса кітап несін, ойыншықтарын қойса болады, кафелерге қойланса гүлдерін, нелерін қойса болады, офисларда да кітапларын қойса болады бұл стеллажымызға. Қазіргі күнде осы лофт стиль бойынша көп бұйыртпалар келіп жатырды, халыққа істеп беріп жатырмыз. Егер қолыңда өнерің болса, еш уақытта қор болмайсаң, себебі өнер инсанды бақытқа жетелейді. Сондықтан да жігітке 40 өнерде аз деген даналық Капикарға айтылмаған. Өз әкесінен ұсташылықтың әлуан түрлі сырларын балалығынан ақ үйреніп бастаған Қалбай, әзіргі уақытта өзі де шебер ұстам дүретуші болып жетілісті. Егер минет етуден ерінбесең, ізленсең, үйренсең, әмме нәрсені ісілеуге болады. Себебі адам қолы гүл, ол гөзалық жаратушысы. Он бармағы өнерлі замаласыларымызға қарап тұрып, өнер хақиқатында да тынымсыз минеттің жемісі екенлігін ұққандай боламыз. Тілегіміз арамызда Қалбай сияқты өнерлі жігітлеріміз қатары көбейе берсін. Ештеклер жаңламас болмаса сазың, кім сүйіп тыңламас дутар хауазың. Әлбетте, дутар сазлары, намалары хар қандай инсанға еш береді. Дұрыс айтасыз ол бұған, дутарда тыңлаған қосықлар бір өзгеше зауық береді. Оларды тыңлаған сайын тыңлағын келеді. Атақлы бақсылар, шебер атқарушылар тарапынан бізге шекем жетіп келген бұл мирасларымыз біздің үлкен мәдени байлығымыз болып табылады. Ең басысы, осы мирасларды аулаттан аулатқа жеткеру бұл міндетті уазипамыз есапынады. Көрсетуімізден орын алған бір саздың тарихы атамасындағы рубрикамызда мыңтумен сазы хақында мағлұматқа ие боласыз. Мархамат.
Мария намасы Қарақалпақ халқының белгілі намаларының бірі. Бұл намада қосық айтылмайды, тек сазы шертіледі. Қоңырат бақсылар арасында бұл нама көп атқарылып келген. Жұмабай, Орынбай, Жұман бақсыларының репертуарларынан орын алып, олардың алдыңғы ұстазларынан мирас болып қалған нама. Бұл наманың тек арғы мәнісі, мазмыны, мұхаббат туралы. Мәселен, дастанларда «Хәр кешеде мұң түменлік назың бар» деген қосық қатарларда ұшырасады. Сол себепті мұң түмен намасы болып аталып кеткен. Сондай-ақ әжайып жананлардың хәр бір назының өзі мұң түменге арзан деп тәріплейді. Мәселен, шайыр Аббас Дабиловтың «Бипсенем» қосығында «Жүрекке жағылма хәр ауыз сөзі мұң түменге арзан бипсенемнің» деп тәріплейді. Мұң түмен сөзі көп мәнілі болып, халқ аузында бірнеше афсаналар бар. Мәселен, мұң түмен әскер басы, мұң әскер құрамындағы топарды басқаратуғын адамға айтылады. Соны тәріплеуші нама, яғни мұң түмен хайкер тағыншақлар жиындығы, безеу, сән беруші, нағыз түймелер деп түсіндірілген. Мұң түмен бұл пұл бірлігі болып, яғни мұң сом, ақша дегенді білдіреді. Мұң түмен түйін сыры жұмбақлар жиындығы, яғни өмір жолында ұшырасатығын күтілмеген бұрылсылар, ойлы бәлентілік, түрлі машқалалардың хар қайсысы бір түйін. Сонан құрылған мұң түмен деген болжауларда бар. Құрметті достар, міне бір әжайып наманың тарихын бәршеміз біліп алдық. Ал көрсетуіміз болса, давам етеді. 21-ші асыр техника һәм технология раужланған дәуір. Демек, заман менен тең қадем таслауымыз бүгінгі күннің талабы есапланады. Һәрбіріміздің күнделікті тұрмыс мұқтажлықтарымыз осы техникалар менен байланысты. Әсіресе, қол телефонларымыз бұл һәр қандай жұмысларымызды аңсатластырмақта. Ұлған дұрыс айтасыз, міне қара, бұл телефонның пайдасы көбірек бізді қуандырады. Лекін біз бұның ешбір зиян тарапын қиялымызға келтірмейміз. Қазіргі уақытта кішкене балаларымыздан бастап жас үлкендерге шекем бұл телефон бізді бант етпекте. Дұрыс айтасыз, бұл менің жеке пікірім, бұның көбірек ұнамсыз тарапы жасларымыздың уақытын көбірек алып қоймақта. Хош, бұл ұялы телефонлар олардың рухиятына қандай тәсір көрсетеді? Бұл хақында психологларымыз қандай пікірде? Демек, наубеттегі рубрикамызда бұл хақында біліп алсаңыз болады. Мархамат. Ұялы телефон адамлардың ең жақын досына айланып үлгерді десек қателеспейміз. Ол бүгін біздің әрбір жұмысымызда ажыралмас бөлігімізге айланып бармақта. Әрбір нәрсенің екі тарапы болғанындай, телефонның да пайдалы ам зиянлы тараптары бар. Оны мақсатлы пайдалану керек. Әсіресе бүгін көпшілікті тәшвишке салып отырғаны бұл мектеп жасындағы балалардың, сондай-ақ жастардың телефон мен тығыз байланыста болып, уақытларын бекар өткеріп тұрғаны. Бірақ та арамызда хәмме балалар ұсындай деген пікірден аулақпыз. Өзлерінің білімі, өнері менен таң қалдырып, көп қана табысыларға ерсіп атырған жасларымыз оға да көп. Лекін көпшілік замаласыларымыздың пікірінен біз жоқардағыдай пікірге келуімізге тура келмекте. 21-ші әсір, 21-ші жыл міне бүгінгі күнде біз хабар байланыс технологияларсыз өмірімізді, тұрмысымызды көз алдымызға келтіру қиын. Және бүгін күнде сондай бір тезілікпенен хабар байланыс технологияларына бір қадем қойып отыр. Міне бұл біздің күнделікті тұрмыс тәрізімізде де қандай да бір өзгерістерді алып қарайтын болсақ, тұрмысымыздағы міне бүгінгі адамдардың әрекетін, іскерлігін, тұрмыс тәрізін бақылап көрсек, әзір һәм кімнің қолында мобил байланыс құралдары менен тұрмыста өмірді жасап атқандығын, міне өзінің күнделікті ықтияжларын, мұқтажлықтарын сол телефонмен көбірек байланыстырып атқалығының қуасы боламыз. Мені әзір уақытта бүгінгі 21-ші әсір бір хабар байланыс технологияларын үлкен бір жетіскерлік дәуірі. Бұл әлбетті тұрмысымыз тәрізін өзгертіп атыр, ауырымызды жеңіл қылып атыр, ұзағымызды жақыл қылып атыр. Барлық тарауларда. Мені тұрмысымыздың социалық ісілеп шығару процесінде бүгін бұл байланыс құралдарының көплеген глобал тармағына, регионал тармақтарына тұрмыз қарататын болсақ, бүгін барлық информация мағлұматтары біз осы телефон арқылы қабыл етіп атқандығын, алып атқандығын, міне ісілеп шығару процесінде адамдар ортасында, қатынастарда да қызмет қылып атқандығын көрсек болады.
Мне соның менен бірге бұл байланыс құрал бүгін күнде адамлар ортасында мүнәсебетлер. Әсіресе тәлім саласында алып қарайтын болсақ, мне бүгінгі күнде әрбір ата-ана һәм перзент ортасында мүнәсебетлерде бүгін күнде телефон менен қатынас жасап атқанлығының куасы болуымыз мүмкін. Ашынарлық халатлар бүгін со телефонға жүде шеңнен тысқары бір балаларымыздың, жас оқушыларымыздың шын кеуілден бір ытыбар диққат менен қарап атқанлығы. Балаларымыздың бүгінгі сол оқу, тәрбие алу қызметіндегі телефон менен әуірі болып атқанлығы. Жүде соған бір қатты беріліп кетіп атқанлық жағдайларынан, халатларынан, айрым уақытта ашынарлық халатлардың біз куасы боламыз. Бүгін күнде бұл телефонның инсанның бір рухиятына, табиятына, психологиясына тәсірі бойынша зерттеулер соны көрсетпекте. Жастарымыздың рухиятында бұл телефонның пайдалы жақлары менен біргелікте зиялы жақлардың жүз беріп атқанлығы. Жастарымызда виртуализм, виртуал дүния деген міне реал тұрмыстан жастарымыз көбірек қашықласып өзінің айрым уақытта сол жәмиеттегі жас үлкендермен қатынаста тең құрбылармен мүнәсебетте болудағы айрым өзінің көңілікпесінің мүнәсебетте бола алмаушылық қабілетін сол көбірек өзінің сол виртуал дүниесінде әмелге асыруға жүзеге шығаруға болған ұрыныстардың біз куасы болуы мүмкін. Зерттеулер бүгін күнде бұл телефонның жастарымызда сол виртуал деп атамыз, виртуал аутист. Яғни көпшіліктен қашықласқан өзінің ішкі дүниесімен, өзінің рухи дүниесімен көбірек әуірі болу халатлардың жүз беріп атқанлығын байқауға болады. Соның менен бір қатарда қазіргі уақытта бұл глобал тармақлар, телефондар арқылы кіріп отырған жастарымыздың қолындағы мобиль телефондарда айрым уақытта біз куасы болып отырмыз. Со кибер геймс ойындардың менен көбірек жастарымыз әуірі болып атқанлығы, бұл ойындарды болып өзі бір қандай да ішкі ықтияжларын, өзінің бір шақсына тән болған қасиетлерін, мінез құлқын, қайсы бір адамдарға өзінің бір ұнамды мінәсебетін ба, я ұнамсыз кері мінәсебетлерінен ба бір сәулелендіруге болған әрекетлерді осы телефон арқылы жүзеге асырып атқанлығын, әмелге асырып атқанлығын көруімізге болады. Әлбетте, телефон менен күні-түні бант болуы балаларымызға өзінің кері тәсірін тигізеді. Уақытының қалай өтіп атырғанын сезінбейді. Сондықтан біз оға да ытыбарлы болуымыз керек. Телефоннан дұрыс пайдалануды өз уақытында үйретіп барсақ, әрқандай жамалықлардың алдын алған боламыз. Бұнда ең бірінші өзлеріміз перзентлерімізге үлгі болуымыз талап етіледі. Кибер геймс ойындарға шеңнен тысқары беріліп кету халатлары бүгінгі күнде сол психологияда киберлудомания дейді. Яғни бұл жастардың, балалардың, ұлыма инсанның ақыл еркіне тәсір жасау, адамның еркін тартып алушы сияқты ойындардың әрқилі көріністерін байқауға болады. Бұл ойындармен көбірек бүгін күнде бәнт болып атқан бұл ойынға жүде шеннен тысқары тұрақлы күнде ойнап, бұған беріліп отырған айрым уақытларда өзінің еркін беріп отырған жастардың көріп біз ашынамыз. Себеп бұл ойын бүгін күнде жастарымыздың рухиятына бір қайсы бір жағдайларда ұнамлы өзінің бір батыллығын еркін жүзеге шығару сияқты бір ұнамлы халатларды көрсетсе, айрым уақытта бұл шеннен тысқары бұл ойынға беріліп кету нәтижесінде бұл балаларымызда, оқушыларымызда кері халатлар, яғни ашушақлық, депрессия, стресс халатлардың жүзеге келіп атқанлығын көріп өтуімізге болады. Міне бұның ақыбетінде бұл жастарымызда өзінің тикарғы реал тұрмысындағы өзінің перзенттік вазипасы, оқушылық вазипасы, тикарғы оқу қызметіне білім алушы яқылы тикарғы вазипалардан бұның нәтижесі ұнамсыз тәсір қылып атқанлығы халатлардан біз байқауымызға болады. Енді бұндай ұнамсыз халатлардың алдын алуда біз көбірек ата-аналарға, мұғалімлерге бұл байланыс құралдары менен дұрыс пайдалану, бұның имканиятларын тура көрсете алу. Бүгінгі күнде айрым ата-аналардың сол перзентлерге, өзінің балаларына сондай әрқилі функцияларды өзінде сәулелендіруші қымбат бағалы телефондарды алып беріп атқанының куасы болып отырмыз. Енді майлы бұл телефонды атана өзінің бір семьясының паруалығына, баламен тұрақлы қатынас жасауға, баланың бір амалығын, күндегі баламен тәрбие мәселесінде баласының қаяқта болып атқанлығы, уақытында оқуға барып отыр ма, уақытында үйге аман есен сол бала жетіп отыр ма сияқты осы жағдайларды білу мәселесінде пайдалану мүмкін. Бірақ енді соныменен бірге балаларымыз бұл ата-ананың нәзерінен тысқары уақытларда, оқытушының нәзерінен тысқары уақытларда бұдан қандай мақсаттарда пайдаланып жатыр. Бұл затлардан біз енді барқама тұрақлы қадағалап барсақ, міне ата-аналарымыздан бұл байланыс құралды тикадан білім алу мақсатында балаларға ұсынса, міне мұғалімдерімізден бұл мобиль телефондардың өзінің керекті жерлерінде оқушыларға қосымша сол өзінің білім алу үшін әрбір пән өзіне керекті болған пән сабақтар бойынша электрон сабақтарды алу мақсатында дұрыс түсініктер берсе,
Міне сондай-ақ шаңырақта ата-аналармен бірге бұл телефонның пайдалы һәм зиялы жақтарымен дұрыс бір түсінік үгіт-насихат жұмыстарын алып барса, оқушыларымызда да бұл туры дүние қарас, бұл телефоннан пайдаланудың дұрыс әдеп-икрамдық қағидалары жүзеге келген болар еді. Соның үшін бүгінгі күнде біз әрбір ата-анаға сол нәрсені айтқан болар едік. Яғни бүгінгі заман менен тұрмыс менен хәмнепес жасап, бұл телефонның кері жақтарынан, пайдалы жақтарынан өзім ата-ана дұрыс түсініп, балаларға бұны ұсынуда сауға қолу мәселесінде дұрыс шешім қабылдап, ұсы тәреплеріне көбірек ұтыбар берсе, әлбетте біздің ертеңгі келешегіміз тірегі болған жастарымыз әр тәрепліме білімлі тәрбиелі жастар болып жетілсуіне олар да өздерінің бір салмақлы үлестерін қосқан болар еді деп ойлаймыз. Қадірлі достар, көрсетуіміз дауам етеді. Ерте таңнан студиямызға көрсетуімізге мұрат етілген мейманымыз жетіп келді. Демек, таныстырып өтсем, Кегейлі районлық халық мендіру бөліміне қарасылы бірінші салы Ұлма орта білім беру мектебінің мәдени мәселелері бойынша үгіт-насихатшысы Гүлшехра Төлекеева. Гүлшехра, көрсетуімізге қош келіпсіз. Студиямызға қош келдіңіз. Сіз тәжірибелі ұстаз болуменен бірге дөрітуші аял қыздарымыздың бірісіз. Бүгінгі күнде мектепте дөрітуші жастарға қол қанат бұл болар менен бірге өзіңіздің жұмысыңызды алып барып жатырсыз, солай емес пе? Солар аққанда өзіңіздің толығырақ естісек. Ассаламу алейкум, құрметті көкекран тарапында отырған әзіз қарақалпақ халқым. Бүгін бізді мейман етіп шақырған екенсіз, әуелен бар, рахмет. Өзбекстан Республикасы президентінің 2021 жыл 26 марттағы 40-шы салы қарар декарында мектеплерде дөрітуші мәдени мәселелер бойынша үгіт-насихатшы лауазым ендіру хақында қарар қабыл етілді. Осы қарардың орындалуын тәмилеу мақсатында мен Кегейлі районы халық білімдері бөліміне қарасылы 1-ші санлы мектепте мәдени мәселелер бойынша үгіт-насихатшы лауазымына бекітілдім. Менің бірінші мақсатым бұл лауазымды мойныма жүктеп алудағы бірінші мақсатым мектеплеріміздегі қабілетті жастарды, дөрітуші жастарды өсіп келатырған келешек әулетларымызды, жаңа туылып отырған Ибраим аға, Юсуфларды халыққа таныту, һәм олардың дөрітпелерін қарақалпақ халық перзентлері батыр март екенін айта өту. Мен бірінші басылаған жұмысым мектебімізде жас қалемкешілер, жас дөрітушілер дөңгерегін шөлкемлестіруменен жұмысымды басыладым. Жас қалемкешілер дөңгерегін басылаудағы мақсатым жас 2-ші класстан басылап, та 11-ші класқа шекем сурет салу қабілетін жүзеге шығару мақсатында кіші кірім класслар арасында таңлаулар шөркемлестірдім. Бұл таңлаулардың ең жеңімпазларын районымызда рухи ағартушылық істер бөлім тарапынан һәм де жас дөрітушілер тарапынан өткеріліп отырған жарыстарға алып бардым. Сонымен бірге жас дөрітуші, яғни жазушы, шайыр, мақала, қосық, гүрін жазатығын оқушыларымызға жас дөрітуші дөңгерегін шөлкемлестірдім. Бұндағы мақсатыма жаңа өсіп келатырған жастарымызды өзінің қосықтарыменен, махалла гүріңлерімен таныту болып есаплады. Жарқ етіп айтып өтетін болсам, мектебіміздің 6-шы класс оқушысы өзінің кішкене үй, яғни пешехана қала баласының ауылға барып қыдырып барғандағы өзінің жүрегіндегі қуаншыларын жазған ахуай сөздермен жазылған мақаласын жеткіншек газетасына ұсынды, хамде оны мақыл көріп газетаға жарық көрді. Бұл мектебіміздің бірінші оқушылар арасындағы жетіскерлігі деп айтып өте аламан, менің бірінші жұмысларым. Соныменен бірге 10-шы класс оқушымыз Исакова Жамила «Аталар сөзі ақылдың көзі» мақаласыменен Қарақалпақстан жастары газетасында жарық көрді. Бұндағы бұл оқушымыздың өз өміріне тәсірленгені ахуайы мысал, жолаушы болып баратырып, бір жасыл көн апайдың жасыларға айтып отырған, дұрыс бағдар беріп отырған сөздерін, жасыл көлерімізді бір оқылмаған кітап екенін, соны өз өмірінен, яғни жасыл көлеріміз тұрмысынан, жасыл көн ұстазлар, жасыл көлеріміз бізлер үшін оқылмаған кітап, олар көп тәжірибелі инсалар деп өзіне дұрыс қабыл етіп, аталар сөзі ақылдың көзі мақаласыменен Қарақалпақстан жастары газетасында шықты. Соны да айтып өтемін, тап кеше күнгі санында жеткеншек газетасының Мырзабаев Әзізбек деген оқушымыздың, 5-ші класс оқушымыз, ол да өз өмірінен ахуайы үйінде тауық бағып жүрген уақытта бір оқысаң күлгің де келеді, бір оқысаң тәсірленесің де шын мәнісінде. Тауық бағып жүрген уақытында үйіндегі ала күшікпенен болған уақияны сол дәрежеде жазған, оны редакторлеп болмайды да, сол тұрсына жеткеншекке апарып бердік, екі
аптеден кейін ол газетамызам қолымызға келіп түсті. Сондай қабілетлі оқушыларды, қабілетлі жасларымызды жүзеге шығару үшін біздер сол мектепте жұмыс алып барып атырпан. Соны да айтып өткім келеді, шығып сөйлемінен пайдаланып, оқушыларымыз көп. Жүзден жүйрек мыңнан тұлпар болып шығып атырған оқушыларымыз көп. Оларға дұрыс бағдар беріп, дұрыс пайдалансақ, қанша оқушыларымыз телефонменен, яки басқа нәрселер, интернеттің басқа нәрселерменен шұғыланып бармастан. Кітап оқыған балалар, сол газета, журнал, кітап оқыған оқушы жас балаларымыз, сол ертең күні әлбетте мен сенемен сондай ел халыққа пайдасы тиетін азаматшалар болып жетсет деп. Дұрыс айтасыз, Гүлчехра, міне бұл лауазымның енгізілгеніне көп уақыт болмаса да, міне мақтауға лайық оқушылармен бірге бірқанша жұмысларды әмелге асырғансыз, олардың қабілетін жүзеге шығару үшін мақалалар жазғансыз. Бұл жүді жақсы ұсыл деп ойлайман. Сізге беретін сұрауым, міне басқа да сол қабілетлі жасларды пайда ету, басқа да жастардың қызығушылығын ояту үшін сіз қандай методтарды қолданып, оларға үгіт насихат жұмыстарын алып барасыз? Рахмет, дұрыс. Енді бірден бара сала мен дөрітушімен деп жұмыс басламастан, ең алдымен мектебімде дөрітуші мәдени мәселелер бойынша үгіт-насихатшыға арналған баннер шығардым. Хамде сол баннер тикарында астин-астин бірінші бір сурет қыстырдым. Яғни бір сурет қыстырғанымыз Алла Мұратова Оразгүл деген оқушымызды қабілетлі жасылар мемлекетіміз таянышы атамасында көріктануға апардым. Өзі 5-ші класс болуына қарамастан қосықты жазады. Ибраим аға Юсуфтың несімене жазатты, қатарларыменене. Сонда жазушылар ауқымына апарып, сол оқушыны апарып келдім. Сонда жазушылар ауқымында ұстазларымыз бәлі деп жіберді. Содан рухланып, оның қосықшыларын астен газетаға бердім. Хамде сайтта шығардым. Хам сол оқушымыздың суреті менен қосықларын сол баннерге қыстырдым. Кейін астен-астен сурет салатын оқушыларымыздың баннерге қыстырдым суретлерін. Сөйтіп оқушыларымыз астен тақтасы қойылды. Өз алдына тақта қойылды мектептің кірген жеріне. Сөйтіп астен оқушыларымыз қызықты. Бүгінгі күнде сол осы талантлы оқушыларымыздың һәр бірінің суретін бір ай дауамында астен өзгеріп барып атырпан. Әлбетте оқушыларымыздың саны көбейіп атырпты, қызығып атырпты. Мен сурет салуға, мен тоқыма тоқуға деп сол районымызда жайласқан балалар Баркамал Аулат қол өнерін үйрету мектеплеріне де апарып шөлкемдестірдім. Тоқма тоқып үйренуді олар өзлеріне ниет етіп қатынап атырыпты. Міне сіз оқушыларыңыздың жетіскерліктерін айтып атырсыз ғой. Міне сізде өзіңіз көбірек таңдауларға қатынасып үлкен жетіскерліктерге ерісіңіз. Міне бұл солда тұрған құрмет жарлықтар, бұлардың дәлелі десек болады. Бұлар хақында да бір өзіңіз айтып өтсеңіз. Рахмет. Ұстаз жолы тарапынан телеграм арқалы онлайн сәубетлер телеграм тармағы арқалы ұстаздарымызбен сөйлесіп тұрамыз. Ол жерде біздердің талантымызды қолдап қуатлап тұрған ең басылы ұстаз жолының редакторы Жеткер аға Өтегеновқа сол жерде өз минеттаршылығымды айтып өткім келеді. Сонымен бірге бас админім Сапур апа Сафароваға. Себебі бізде район халқынан келіп қала халқына деп таңлауларға қатынасу жұда қиын. Жұмыстан шыға алмаймыз, тұрмыстық мәселелеріміз билейді. Бірақ лекін біздер бұл таңлауларға қатынасып жатырмыз. Не арқалы? Телефон, телеграм тармағы арқалы. Қарайсыздығымыздың 30 жылдығы құтылсан есімі тарапынан өткерілген мақтанышым Ватаным Өзбекстан атлы көріктаңлау, онлайн көріктаңлау жариялады. Онда мен өз қосығымменен қатынасып, екінші орынды иелеуге ерістім. Соның мерге айтып өткім келеді. Өзбекстан Қарақалпақстан қорғану Милли гвардиясы тарапынан 1 октябрь ұстаздар һәм мұғалімдер күні уақытында ұстаз жолы тарапынан таңлау шөлкемдестірілді. Бұл таңлауда да өзімнің видеороликіммен қатынасып, ең жақсы видеоролик номинациясы қатынасушысына дипломын алдым. Сонымен бірге районымызда Аял қыздар шөлкем тарапынан өткерілген жыл хаялы көріктаңлауында ең белсенді дөретуші жыл хаялы номинациясын алуға ерістім. Бұлардың хамесінде мен бұл таңлауларға қатынасып, өзімнің үстімде ісілеуіме бірінші орында шығып сөйлеуімнен пайдаланып айтқым келеді. Мені қолап-қотлап тұрған ең бірінші орында өмірлік жолдасым, хамде ата-анам, ата-енем,
азанда ерте кетерім бар, кеште кеш келерім бар, әлбетте сол уақытта мені келілік уазипамды есіме салмай, кеш келсен келдің бе қарағым, азанда ерте кетсен барағы деп өзінің патиясын беріп отырған ата енеме ұсышықып сөйлемінен пайдаланып, мінеттаршылық білдіргім келеді. Соның менен бірге бұл таңлауларда қатынасып, қуанып қайтқан уақытларымда мені районымызда өзімнің ана мектебім, бірінші санлы мектебімнің жас үлкен апа ағаларымыз, сонымен бірге сол мектептің ауызбіршілігін, жетіскерлігін бекем ұстап тұрған директорымыз Шарапатаға Шаниязовқа өз минеттаршылығымды білдіргім келеді. Әлбетте, қайыл адамның хақиқатын да дұрыс айттыңыз, шаңарағы тыныш болса, беймелел дөрітушілік жұмысларды да өзінің жұмысларында әмелге асыру мүмкін. Һәм һәр қандай жетіскерлікті қолға кіргізу мүмкін. Гүлшеқыра, енді міне, әлбетте сізбенен біз бірге оқығанбыз, сіздің талантыңызды білеміз, арасында сол ақ қағазды шырбайлап қосық жазатыныңызды білеміз. Сізге сол дөрітушілік жұмысларыңда табыстар тілейміз. Әлбетте сол оқушыларменен біргелікте алып баратын жұмысларыңда жаңа-жаңа табыстарменен сізді студиямызда күтіп қаламыз. Күш қайрат тілейміз. Сізге жұмыстарыңызды табыс тілейміз, ізденуден шаршамаң, үлкен жетістіктер тілейміз. Құрметті достар, біздің көрсетуімізге ажыратылған уақытта өз жұмағына жетті деп режиссерларымыз білдірмекте. Көрсетуімізді жұмақлаймыз. Әлбетте, бүгінгі күніңіз кеулі һәм мазмұнлы өтсін дейміз. Ерте таңнан ешбіріңізді кеулі кейпият, жақсы кейпият тәрк етпесін. Жақсы кейпиятменен басланған һәр қандай жұмыстың өнімдарлығы жоғары болатындығын қанекелеріміз айтып өтеді. Солай екен, біз ешқашан шаршамаймыз сізге жақсы кейпият тілеуден. Келесі көрсетулерімізде көріскенше аман болыңыз, әзіздер. Саламат болыңыз.